Өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз мәслихатын жалғастырамыз. Қайырлы күн. Мы продолжаем пресс-конференцию региональной службы коммуникации в прямом эфире на телеканале «Жайык». Бүгінгі тақырып күзгі балық аулау және жұқа мұздағы қауіпсіздік шаралары туралы болады. Тема брифинга «Меры безопасности на осенней рыбалке и тонком льду». Об этом нам расскажет Данияр Тлюханович Тлюханов, начальник управления гражданской защиты Департамента чрезвычайных ситуаций Западной Казахстанской области, подполковник. Данияр Тлюханұлы, қош келдіңіз, сөз кезек өзіңізде. Қайырлы күн, құрметті Батыс Қазақстан тұрғындары, Орал қаласының тұрғындары, күзгі мезгіл. Күзгі мезгілде біздің халық, адамдар, тұрғындар бар. Өзі әуескер, жаңағы балық аулау әуескерлері бар адамдар. Сол әуестеніп, жаңағы қызығат, балық аулап қызығат, өзендерге шығат, керемет өзендеріміз бар, Орал, Жайық өзендері, және де басқа су қоймалар бар, соған барып балық аулағысы келеді. Сонымен қатар өзінің жаңағы қауіпсіздік ережелерін мұта бастайды. Біз төтенше жағдайлар департаменті осыған байланысты шаралар өткіземіз. Жәнегі біздің халық тұрғындар осы қауіпсіздік, судағы қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтау үшін бірқатар жұмыстар атқарамыз. Жәнегі дүкендермен, жәнегі рейдтік жұмыстар атқарамыз. Сонымен қатар біздің мына жылдың басынан болғанда осы күзгі мезгілден бастап біз мысалы 210 рейдтік жұмыс атқардық. Оның ішінде 3321 жаднамалар тараттық. Және де 316 нұсқа өткіздік. Аңшылар мен балықшылардың қауіпсіздікке қарсы мысалы. Тақырыбы бойынша 62 акция өткіздік, 4 интерактивті сабақ өткіздік. Жұмыстар атқарылып атыр. Сонымен қатар бізде мына күздік, көктемдік мезгілде балық аулаушылармен жылдың басынан бізде 5 адам суға батты. Оның ішінде бір бала, сондай оқиғалар болып жатыр. Ең ақырғы оқиғамыз бізде Байтерек ауданында әкесі мен баласы, әкесі 1965 жылғы, баласы 2012 жылғы Байтерек ауданы Жамбыл кентінде, Жамбыл ауылында жаңағы Деркул өзенінде суға батты. Ол дегеніміз біз қарапайым ережені сақтамай мына ережені сақтамай қауіпсіздік жаңағы кеудеше кимей тағда басқа нұсқауларды сақтамай осы балық аулауға шығып өзеннің ортасына барып қайықпен шығамыз. Сондай мәселелер бар. Енді айта кетейін десем, мына бізде ең бастысы ол ережелер, ережеге қарайтынымыз мына қайық ол жәнегі судың өзенінің ортасына шыққан кезде қайықпен ығыс қимыл жасайды, қармағын жәнегі суға батырады, сол кезде тепенденіп ұстамай суға бататындар өте көп табылды. Тағы да халық балық аулауға барады да ішімдік ішуге, демалысқа кірісе бастайды. Қауіпсіздік ережелерін ұмытады. Қауіпсіздік кеудешесін кимейді. Тағы да басқалар, басқа жаңағы көп айта кетсек сол. Енді орысша айта берейін. Да, у нас вот весенний, осенний период, получается, есть очень хорошее хобби, очень хорошее такое
любительское направление – это рыболовство. Наше население, получается, на это хобби как бы очень, на досуге очень сильно бывают заняты и забывают наши основные правила безопасности на водоемах. Это прежде всего, первое, это у нас для человека жизнь, это его здоровье. Поэтому у нас, нашим департаментом по чрезвычайным ситуациям проводятся работы, чтобы не допустить людей, чтобы люди не тонули, не подвергали своей жизни к опасности. У нас проводится комплекс мероприятий по безопасности на водоемах. У нас с начала года проведены нашими сотрудниками, совместно с департаментом полиции рейдовые мероприятия. Проведены около 210 рейдовых мероприятий. Розданы 3321 памяток. Во время раздачи памяток мы проводим инструктажи с этими рыболовами. Также проведено 316 инструктажей. Проведено 63 акции по темам безопасности охотников и рыболовов, 4 интерактивных уроков. Разъяснительная работа ведется посредством массовой информации не только департамента, но и акиматов, также управления внутренней политики. Широкое освещение идет по социальным сетям. Несмотря на это, у нас очень плачевные статистики. С начала года у нас утонуло 5 человек, из них один ребенок. Еще лед у нас не закреп, льда вообще нету. Да, льда у нас уже 5 человек, это очень плачевно. Последний у нас случай был, это в Байтерекском районе, село Джамбул. На реке Дирку утонули 2 человека, это отец и сын. Отец 1965 года рождения, сын 2012 года. Очевидцами было перед тем, как они утонули полчаса назад, отец на кораблике, то есть на лодке, резиновой лодке, был на озере, в середине озера, а сын, получается, на берегу ловил рыбу. И через полчаса очевидцами было увидено, что это, получается, отец и сын были прямо на воде, утонувшие, и очевидцами были вытащены. Вот. Несмотря на все эти мероприятия, люди подвергают себе опасности. Наша первая убедительная просьба населению, рыбакам, которые занимаются этим направлением, в первую очередь это соблюдать все меры безопасности на воде. То есть перед тем, чтобы отплыть от берега, надо посмотреть все лодки, что они действительно целые. Если надувные лодки, то они целые и невредимые. Обязательно одевать жилеты безопасности. Во время нахождения уже на озере, прямо на середине, на лодке, осторожно, то есть резко не двигаться, то есть может быть опрокидывание лодки. Поэтому все. Также хочу также убедительно попросить людей, чтобы на этих мероприятиях не выпивали спиртные напитки и следили за своими детьми. Все. Если вопрос есть, можно. Нет вопросов. Вопросы не поступали. Данияр Тлюханович, благодарим за предоставленную информацию о мерах безопасности. Уважаемые телезрители, на этом наша очередная пресс-конференция подошла к концу. Я благодарю вас за внимание. До свидания. Сау саламат. Туланстар.